Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы жаңа гуманитарлық білім, қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасы бойынша бүгінде қазақ тіліне жартысы аударылды. Мамандар әлемнің үздік 100 оқулығының мемлекеттік тілде шығуы алдағы уақытта өз жемісін беретініне, қазақ оқырманына бұл жаңа леп әкелетініне сенімді. Сондай-ақ жаңа оқу жылынан бастап бұл оқулықта жоғарғы білім беру жүйесіне енгізіледі. Жалпы саны 48 оқулық аударылды. Алғашқы 18-ін біз былтыр таныстырдық, ол туралы көп айтылды. Ал биылғы жылдың 30 оқулығы қазір аяқталып, оқу орындарына таратыла бастады. Оқулықтардың әрқайсысы 10 мың данамен басылып, еліміздегі 130 жоғарғы оқу орнына таратылады.